қасиетті, киелі өнер. Анамның ақ сүті аузымнан арылмай жатып ақ, 62 тамырымен бірге соқтың. Осы бір балаң қалпыммен, ұяң қалпыммен, өзіңмен тағдыр атты ұзын жолдың басында жолықтым. Мүмкін, анамның ақ сүтімен бойыма дарыған шығарсың. Әлде бұлт түгіннің сәулесіндей жүрегіме нұр болып тамған шығарсың. Әрине, осы бір қасиетті бойыма дарытып, мені жаратқан жаратушы екені хақ. Түннің 4 бөлігінде тәтті түс көріп, сазда әуеннің сыңсыған әдемі үніне қосылып тербелем. Жарық дүниеге тамсана қарап, ән салып оянам. Адам еш уақытта бақытты болмайды, оның бақытты сәттер ғана болады дейді ғой. Менің әр күнім бақытты сәттерге толы. Демек, мен шексіз бақыттымын. Жанымда арқа сүйер асқар тауым, атам, апам, әкем, анам және сахналас өнер жолында тай құлындай бірге жарысқан өнерпаз достарым бар. Егер менің биікке көтеріліп, шарықтаған сәттерім болса, маған 2 қанатым болған, қия белестерге көз салсам, көз жанарым болған, өмірімнің шуақты сәттерінде жарығын төккен шамшырағым болған ұстаздарым бар. Мен қалай бақытты болмайын? Анашым, атам мен апамның қызы болсам да, өзіңе анашым деп еркелеп сырақтарың келіп тұр. Ана деген ол, сәбиім ауырмаса екен деп, қарны тоқ болып, уайым қайғысы жоқ болса екен деп, түн ұйқысын 4 бөліп, сүрініп кетіп жылап қалсақ, ең бірінші құстай ұшып жететін, мейірімді жұмсақ алақанын тосып, бірге қиналатын жандар екен. Есіңізде ме? Ең алғаш қолымнан жетелеп, өнер мектебіне алып келгеніңіз. Сонда мені Серікжамал апайым күлімдеп қарсы алып, сол күннен бастап жартастың құзар шыңынан балапандарын лақтырып ұшуға үйреткен қыран қостай баулып еді. Мен ұлы дала қызымын, қазақ дейтін айбынды елдің қызымын. Кеудемдегі дүрсілдеген жұдырықтай жүрегіммен туған елімді, туған жерімді мәңгілік сүйемін. Аспанымызда қыранымыз қалықтап, көк туымыз желбіреп, бейбітшілікте, тыныштықта, береке бірлікте, ынтымағымыз ажырамай өмір сүрсек екен. Анашым, балалықпен жасаған қателіктерім болса, өкпелетіп алған кездерім болса, кешірші. Мен сенің түн ұйқыңды 4 бөліп берген ақ сүтіңді қалай ақтасам екен? Мен сенің алдыңда мәңгілік қарыздармын анашым. Мәңгілік қарыздармын анашым. Рахмет саған анашым. Рахмет саған анашым.